Армысыз көрермен, бірінші Қарағанды телеарнасында жаналықтар, студияда Айжарқын Аспандиярғызы. Алдымен аңдатпа көріңіз. Нұрсұлтан қаласында кезекті ауыл шаруашылық жәрмеңкесі өтті. Қарағанды облысының тауар өндірушілері екі күн бойы елордалықтарға өз өнімдерін ұсынды. Адам өмірін құтқарып, әмиянды есіне қайтарды. Қызметте көзге түскен ұлттық ұлан сарбаздары марапатқа ие болды. Қарағанды республикалық жасылан мектебінің 200-ден астам тәрбиеленушісі білім ордасының барлық ережесі мен дәстүрін сақтауға серт берді. Қоғам және мемлекет қайраткері Қасымбек Медиев 81 жасына қарағанда дүниеден озды. Қасымбек Медиұлы Шет ауданында туған. Шет, Жанарқа, Ақтоғай, Қарағанды облысында комсомол комитеттерін басқарды. Әнет Баба мешітінде қайраткер тұлғаны ақтық сапарға шығарып салуға туысқандары, бірге еңбек еткен әріптестер мен облыс басшылары және үкімет мүшелері жиналды. Қасымбек Медиев Жезді, Егіндіұлақ аудандарында, Жезқазған, Қарағанды облыстарының партия комитеттерінде басшылық қызметтер атқарды. Қазақ КСР жоғары кеңесінің 11-12 шақырылымының депутаты болды. Еліміз тәуелсіздік алған жылдары Шет ауданының әкімі, Қарағанды облысы мәслихатының хатшысы болып қызмет атқарды. Кейіннен Қазақстан мәслихаттар депутаттары бірлестігі республикалық қоғамдық бірлестік орталық кеңесінің төрағасы болып еңбек етті. Облыс әкімі Жеңіс Қасымбек қаралы жиында елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың және президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың жедел хаттарын оқыды. Еңбек жолын аудандық деңгейден бастаған Қасымбек Медиұлы Қарағанды облысында бірқатар басшылық қызметтерде болды. Қазақ КСР жоғары кеңесінің депутаты болып сайланды. Түрлі лауазымдарды абыроймен атқарып, қажырлы еңбегімен еліміздің өсіп өркендеуіне сүбелі үлесін қосты. Қасымбек Медиұлының жарқын бейнесі жұртшылық жадында ардайым сақтайтын болады. Марқұмның иманы саламат, топырағы торқа болсын. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев. Қасымбек Медиев ұзақ жылдар бойы Қарағанды облысының экономикалық, әлеуметтік дамуына үлесі еңбек сіңірді. Республикалық қоғамның бірлестік жетекшісі ретінде елімізде мәслихат депутаттарының мәртебесін көтеруге атсалысты. Еліне сіңірген ерен еңбегімен, жарқын өмірмен халықтың шынайы құрметіне ие болған жан еді. Осындай азаматтың өмір жолын кейінгі ұрпақтарға үлгі өнеге болатын сөзсіз. Марқұмның жаны жанатта, иманы саламат болсын. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев. Қайраткер тұлғаны ақтық сапарға шығарып салуға туысқандары, бірге қызмет атқарған әріптестері, жергілікті әкімдік өкілдер және үкімет мүшелері де қатысты. Олар Қасымбек Медиұлының елімізді өркендетуге сіңірген еңбектерін, адами тұлғалық қасиеттерін айтты. Сонымен қатар ел ағасының қаншама кадрлар тәрбиелеп өсіргенін, оларға дұрыс бағыт-бағдар бергенін атап өтті. Парламент мәжілісінің депутаты Нұрлан Дулатбек өзіне жол көрсеткен ұстазының ерекшеліктеріне тоқталып, мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулиннің жедел хатын оқып берді. Парламент атынан оның төрағасы Нұрлан Нығматулин өзінің телеграммасын, өзінің көңіл айту хатын отбасына жіберіп отыр. Қасымбек Медиұлының өмір жолы ұрпақ үшін зор өнеге. Ардақты ағамыздың ақ жарқын асыл бейнесі барша жақындардың жүрегінде мәңгі сақталары сөзсіз. Марқұмның жатқан жері жайлы, топырағы толқа болсын. Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің төрағасы Нұрлан Нығматулин. Қасымбек Медиұлы кезінде ел үшін еңбек етіп, құрмет, еңбек қызыл ту, құрмет белгісі ордендерімен марапатталған Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қызметкері Ақтоғай Шет аудандарының құрметті азаматы атанды. Қасымбек ағаны көпшілік арулап, Соқыр өзен жанындағы мұсылмандар қорымына қойды. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысының медициналық мекемелері міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесін енгізуде. Денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов жұмыс сапары барысында Шахтинск қаласындағы емханада болып қайтты. Так, все нормально, все, но еще немножко там. Хорошо. Пришли молодые врачи. Будем стараться каждый раз, чтобы лучше.
Я денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов қызмет көрсету бұрынғыдан да жақсы болады деп уәде етті. Осылайша жұмыс сапармен Шахтинск қаласына келген Қазақстанның бас дәрігері емхана жұмыстарымен танысып, тұрғындарда медициналық қызметін сапасын сұрап білді. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру біздің өңірде бір айдан бері жүзеге асырылуда. Әр азаматтың сақтандырылған мәртебесін анықтау, сондай қосымша беріліп жатқан тегін медициналық көмектерді бақылау және есеп алу сынды техникалық жұмыстар атқарылып жатыр. В этом году мы Карагандинской области, вы знаете, дополнительно выделили деньги. Биыл пилоттық жобаны Қарағанды облысында енгіздік. Екі пакетті тестілеу үшін қосымша қаржы да бөлдік. Яғни кепілдендірілген медициналық көмек және міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру. Ең бастысы адамдар біз ұзақ уақыт бойы дайындаған жүйеден тегін медициналық көмекті қолжетімді пайдаланса дейміз. Дәрі-дәрмектер де тегін болады. Бір айдың қорытындысы бойынша аймақта 15 мыңнан астам тұрғын дәрігерге қаралған, ал диагностикалық зерттеулерден ай сайын орта есеппен 1265 қызмет көрсетілсе, өткен айда бұл 22% артқан. Жалпы медициналық сақтандыру азаматтардың қымбат емделуін ғана емес, сонымен бірге ақалатылар үшін мүлдем басқа төлем жүйесін де білдіреді. Емхана жұмымен кездесу барысында министр келесі жылдан бастап жалақы көтерілетінін айтты. Нормально этот период пройдет. Бұл кезеңнің аяқталуына да сәл уақыт қалды. Жыл басынан бастап жаңа жүйеде жұмыс істейміз. Ең бастысы келер жылы жалақының көтерілуін күтіңіздер. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру еліміздің басқа өңірлерінде 2020 жылдың 1 қаңтарында енгізілетін болады. Бүгінгі таңда Қарағанды облысында тұрғындарының 81%-ында міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіндегі мәртебесі анықталды. Айжырқын Сисен, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Бас шахарда кезекті аймақтық ауыл шаруашылық жәрменкесі ұйымдастырылды. Өткен демалыс күндері қарағандылық кәсіпкерлердің өнімі ел ордалықтарды бір қуантып тастады. Жалпы жәрменкеге 327 миллион теңгенің 600 тонналық өнім әкелінген. Шаруа қожалықтарының өкілдері тиімді бағамен табиғи өнімдермен қоса бауырсақ пен қымыз фестивалін өткізді. Ауыл шаруашылық жәрменкесіне Қарағанды облысының 9 аудан мен 4 қаласынан 80-нен астам шаруа қожалығының өкілдері келген. Ал қала тұрғындары мұндай жәрменкеге жылда келуді дәстүрге айналдырған. Кәсіпкерлер болса, сан емес сапаға көп назар аударады. Олардың айтуынша мұндай сауда тұтынушыға да, сатушыға да тиімді. Әсіресе ет өнімдері елордалықтардың ерекше сұранысына ие болды. Жәрменке бізге қатты ұнап жатыр. Адамдар таңнан бері келіп сауда жасауда. Біздің өнімдерімізге дән риза деп ойлаймын. Бұны кезекке тұрғандардан байқауға болады. Жәрменкеде азық түліктің барлық түрі ұсынылған. Топырағы майлы, жері құнарлы берекелі аймақ елордалықтарға 100 тоннадан астам ет, 15 тонна сүт тағамдары, 360 тонна картоп, 20 тонна көкеніс, 360 мың дана жұмыртқа мен 5 тонна балық тауарлары ұсынылды. Шаһар тұрғындары жәрменкеде тауар өнімдерін нарықтағы бағадан 10-15% арзанға сатып алды. Жалпы ауыл шаруашылық жәрменкесіне 320 миллион теңгенің 600 тонналық өнім әкелінген. Биыл егін жақсы жиналды. Мұны біздің ауыл шаруашылық тауар өндірушілер ұсынған тауарлардың түр-түрінен қарабақ көруге болады. Картоп пен көкеністерде арнайы сертификаттары бар. Ет өнімдері біздің зертханаларда сыналды. Барлығы экологиялық таза. Бұл жәрменкенің тағы бір ерекшелігі бар. Шаруа қожалықтарының өкілдері тиімді бағамен табиғи өнімдермен қоса бауырсақ пен қымыз фестивалін ұйымдастырды. Ілкімді науқан барысында тұрғындарға дәм таратылып, облыстың өнер майталмандары мен шығармашылық ұжымдарының қатысуымен арнайы концерттік бағдарлама да өтті. Әр аймақтың тауар өндірушілерінің қатысуымен өтетін жәрменке азық-түлік бағасын тұрақтандыру мақсатында ұйымдастырылады. Ал Қарағанды қаласындағы жәрменке Олимпийский көшесінің алаңында 19-26 қазан және 9 қараша күндері өтеді. Айжырқын Сисен, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Он тоғы жастағы қызды ажалдан арашалап қалған ұлттық ұланның 54-те 51 әскери бөлімнің сарбаздары марапатталды. Лайықты дерсіз, себебі бұл жігіттердің бірі адам өмірін аман алып қалса, бірі жоғалған әмиянды есіне қайтарған. Енді бірі көлікке күштеп отырғызбақ болған жас қызды құтқарып қалған. Қызметте көзге түскен әскерилерге ұлттық ұлан қолбасшысының атынан арнайы наградалар табысталып, ұлықтау кеші өтті.
Өрімдей қызды ажал аузынан аман алып қалған 54-51 әскери бөлімінің қызметшісі Мақсат Жақыпбеков. Оқиға 3-ші қазан күні кешкі уақытта орын алған. Жұмыстан қайт келе жатып, есікінде подъезге кірмей тұрған бір қызды байқадым. Есікті домфон ашып жіберіп, ол жоғарыға көтеріліп кеткен кезде, өзім үйге көтеріп атқан кезде алдынан алып шықты көмек сұрап. Сол кезде үйіне кіріп қалсам, жаңағы ванный комнатада қыз жіпке асылып тұр екен. Сол кезде пышақты алып, жіптен шешіп, ағытып, сол уақытта көршімде шығып қалды. Көршіммен бірге бірінші медициналық көмек көрсеттік. Бүгін 3-ші қазан 2019 жыл. Мен жаңағына осы Парк Победы-де жүріп, өзінің амьянымды жоғалттым. Сосын осы мына ұлдарға рахмет, осы амьянымды тауып, маған қайтарды. Ал қала тұрғыны Диана болса, ұлттық ұлан әскери қызметкерлеріне жоғалған әмиянын тауып берген үшін алғыс білдірді. Айтуынша, әмияндағы ірі көлемде қаржы және құжаттары болған. Көмек көрсеткен Заманбек ғалым, Қуан Серік, Фарух Нарматов есімді азаматтардың атын атап өтті. Даже не предполагала, что вообще такое возможно. Мұндай орын алады деп те ойламадым. Жігіттер барлығын қайтарды, алғысымды айттым. Мұндай ерлікті барлығы білу керек. Бұл үлгі. Себебі ата-аналар балаларын осындай әділдікке үйретіп өсірсе. Көзсіз батырлығымен көзге түскен азаматтарға қайран қалған отбасы да өз лебіздерін білдірді. Бейне жазба арқылы сарбаздарға жалынды сәлем жолдап, ыстық ықыластарын жеткізді. Менің балам Мүсілімов Әлішер бүгін осы өзінің отан алдындағы борышына сай қызмет атқарып, бүгін мені қуантып жатыр, сіздерді де қуантып жатыр деп ойлаймын. Мінекі 54-51 ұлттық ұланға көптен көп алғысымды айтамын. Сол күні көше ортасында тағы оқыс оқиға орын алған. Жас қызды күштеп көлікке отырғызып жатқан жерінен көмек көрсеткенде осы сарбаздар. Орталық өңірлік қолбасшысы қызметкерлерінің әскери антына адал екенін айтты. Жас азаматшаны мәшинеге көлікке отырғызып алып кетейін деп жатқан кезде жолдарына бөгет болып, сол қызды да біз енді ойлаймыз, енді бір қылмыстық оймен ана кісі істеген, соны сондай жолға тыйым салып, біздің әскери қызметшілер өздерінің адал көмек көрсетіп, өзінің адал қызметін атқарып жатқан. Әскери бөлім басшысы адам өмірін апаттан арашалап, ел тыныштығын күзетіп жүргендерді арнайы наградалармен марапаттады. Құрмет көрсетіп, әнмен жалғасын тапты. Айнұр Шалғынбай, Сергей Высоковсов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жас ұландықтар салтанатты түрде ұлан антын қабылдады. Қарағанды республикалық жас ұлан мектебінің 225 тәрбиеленушісі білім ордасының барлық ережесімен дәстүрін сақтауға серт берді. Салтанатты іс-шараға ардагерлер, ұстаздар және жас сарбаздардың ата-аналары қатысты. Түп-түзу сап, темірдей тәртіп, біркелкі форма. Бұл болашақ мамандығын бүгіннен ақ таңдап үлгерген жастардың басты артықшылығы. Қарағанды республикалық жасылан мектебінің жас тәрбиеленушілері ант қабылдау рәсіміне бір ай көлемінде дайындық жасаған. Өз отаным Қазақстан республикасын ыстық ықыласпен сүйе, өзінің патриоты болуға ант етемін. Ант етемін. Дәстүр бойынша антты бір адам оқиды, қалғандары ант етемін деген сөздермен жауап береді. Олар әскери мектептің барлық дәстүрін, темірдей тәртібін сақтай отырып, ұлан атағын абыроймен алып жүруге уәде берді. Серт бергендердің қатарында Руслан Бұлдақов та бар. Жас сарбаз болашағын әскери қызметпен байланыстыру мақсатында осы білім ордасын таңдаған көрінеді. Мен әскери қызметкер болуды жас кезімнен армандап келемін. Міне сол арманыма бір қадам жақындадым деп ойлаймын. Бүгін мен ең бірінші антымды қабылдадым. Барлық ұландарды шын жүректен құттықтаймын. Әскери мектепке биыл 225 тәрбиеленуші қабылданды. Жас ұландарды маңызды оқиғамен ұлттық ұлан ардагері генерал-майор Ерсайын Рүстемханов құттықтады. Школы жас ұлан. Бүгін барлығымыз керемет шараға куә болдық. Жас ұландықтардың қатары тағы жас сарбаздармен толықты. Біз өз кезегімізде оларға тек сәттілік тілейміз. Сабақтарын жақсы оқып, білімді азаматтардың қатарынан көрінсін деп тілейміз.
Алдағы 2 жыл бойы оландарды қызығы мен шыжығы қатар жүретін оқу жылы күтіп тұр. Атап өту керек, қазіргі таңда Қарағанды республикалық Жасылан мектебінде 413 тәрбиеленуші білім алып жатыр. Олардың арасында көп балалы және толық емес отбасылардың балалары және балалар үйінің жастары да бар. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шайнин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақстандық дербиде Сарыарқа хоккей клубы жеңіліс тапты. Өскемендік жігіттерге қарсы кездесу өткізген жерлестеріміз 2-1 есебімен ұтылды. Бұл жеңістен соң торпеда ұжымы турнирлік кестеде 8-ші орынға, ал кеншілер командасы 11-ші сатыға жайғасты. Алғашқы 20 минуттықта қарағандылықтар белсенділік танытты. Қарсы қақпаға бірнеше жойқын шабуылдар ұйымдастырды. Нәтижесінде арқа жігіттері бұл кезеңнің аяқталар сәтінде бірінші болып есеп ашты. Екінші кезеңде торпеда командасы соғылған шайбаны жауапсыз қалдырмауға тырысты. Сарыарқа қақпасына бірнеше мәрте шабуыл да жасап көрді, бірақ бәрі сәтсіз болды. Айдын иелері тек үшінші 20 минуттықта ғана таблодағы көрсеткішті теңестірді. Соғылған шайбадан соң қосыжым белсенді қимылдай бастады, жеңіске ұмтылды. Дегенмен де төрешінің соңғы 40-ына дейін есеп айырмасы өзгеріссіз қалды. Осылайша қос қазақстандық команда овертаймға мүмкіндік алды. Бұл ойын бөлігінде торпеда қақпашысы шеберлігімен көзге түсті. Бірнеше мәрте қақпасын шайбадан аман алып қалды. Қосымша уақыттың аяқталуына 8 секунд қалғанда өскемендіктер өз дегендеріне жетті. Денис Игнашин дубль автор атанып командасына жеңіс сыйлады. Қарсыластарымызды жеңісімен құттықтаймын. Бүгін бір жақсы тартысты ойынға куә болдық. Екі команда да соңына дейін ойнады. Торпеда біздің кездесу соңында жіберген қатемізді өз пайдасына асырды. Бұл қателіктерді алдағы уақытта түзететін боламыз. Сарыарқа мен торпеда арасындағы екінші кездесу 10-шы қазанда өтеді. Бұл жолы қос ұжым арасындағы тартыс Кеншілер қаласындағы Қарағанды аренада өтеді. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі күнге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Бірінші Қарағанды қосулы болсын. Келесі эфирде жүздескенше.